Мен жалпы білім беретін мектеп-гимназиясы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің 4-ші ә сынып оқушысы Тимурқызы Фариза. Абай Құнанбаев. Қыс. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Демалысы үскірік аяз бен қар, кәрі құдаң қыс келіп, әлек салды. Ұшпадай бөркін киге оқшырайтып, аязбенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сіліксе қар жауып мазаңды алды. Бурадай бұрқ сарқ етіп долданғанда, алты қанат ақ орда үй шайқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы, бет қарауға шыдай алмай теріс айналды. Қар тепкенге қажымас қайран жылқы, титығы құруына аз-ақ қалды. Қыспен бірге тұмсығын салды қасқыр, малшыларым қор қылма итке малды. Соныға малды жайып күзетіңдер, ұйқы өлтірмес қайрат қыл бұз қамалды. Ит жегенше Қондыбай қана жесін, құрт жібер мына антұрған кәрі шалды.